Саламатсыздарбы студенттер? Онлайн режиміндегі сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі сабаққа есеп және аудит мамандығының студенттері қатысып отыр. Және мен, оқытушы Умбетова Нургүл Серікқалиевна. Өткен тақырып бойынша бірнеше сұрақтар қоямын қазір. Бүгінгі сабақ практикалық сабақ болып келеді. Салық және салық салу пәні ағылшын элементтерін қолданумен болады. Сондықтан да мен ағылшынша сұрақ қоямын. Кім түсінеді, сол кісі маған қазақ тілінде жауап береді. Who knows what a tax is? Қандай сұрақ қойдың? Who knows Салық дегеніміз не? Өте дұрыс, Марал. Салық дегеніміз не? Апа айтайын ба? Айтуға болады. Кімде қандай жауап бар? Салық мемлекет бір жақты белгілі бір тәртіппен заң жүзінде берілген, яғни төлемді өтеусіз және де қайтарымсыз бюджетке төленетін төлемдер болып табылады. Өте дұрыс, рахмет. Thank you very much. What types of taxes are there? Салықтың түрлері. Салықтың қандай түрлері бар? Өте дұрыс. Кімде қандай жауап бар? Жер салығы. Жер салығы бар. Мүлік салығы. Өте дұрыс, Айлана. Тағы көлік құралдар салығы. Тағы Әртүрлі салықтар бар. Жақсы, рахмет. Why pay taxes? Салық. Кім біледі сұрақты? Салықты не үшін төлейді? Райымбек жауап бере ғой. Салықты не үшін төлейді? Салықты мемлекет қаржысын толтыру үшін. Өте дұрыс, мемлекеттің қаржысын толтыру үшін, яғни кеткен шығындарды жабу үшін. Жарайды, жақсы. Өткен тақырыпқа байланысты қазір мен сіздерге бірнеше сұрақ қоямын. Сол сұраққа жауап бересіздер. Қазақстан Республикасының салық жүйесі тақырыбына арналған бірнеше сұрақтар. Мен сұрақты оқимын, сіздер маған жауап бересіздер. Бірінші сұрақ. Мемлекетте алынатын салықтар мен бюджетке төленетін басқа да міндетті төлем түрлерінің, оны құру мен алудың нысандары мен әдістерінің, принциптерінің, салық заңдары мен салыққа қатысты нормативті актілердің, салық қызметі органдарының жиынтығы мемлекеттік салық жүйесінің несін құрайды? Бюджетін емес. Салық жүйесін құрайды. Өте дұрыс. Келесі сұрақ. Қай жылдан бастап біздің елімізде тұңғыш салық жүйесі қызмет ете бастады? 91 жылдың 25-ші желтоқсан. Өте дұрыс. Келесі сұрақ. Салық жүйесі мемлекеттің қандай көздерін жасақтаудың ең негізгі құралы болып табылады? Бюджет. Қаржы көздері. Жақсы, келесі сұрақ. Резерв. Қазақстан егемендікке ие болғаннан кейін қай жылдары қабылданған бір қатар заңға сәйкес республикада жаңа салық жүйесі қалыптасты? Қай жылдары? 1991, 95. 94. 91 және 95. Өте дұрыс. Келесі сұрақ. Қазақстан Республикасының үкіметі 95 жылдың басында салық реформасын ұзақ мерзімді тұжырымдамасын қабылдап, онда еліміздің салық жүйесі мен заңнамасын бірте-бірте халықаралық салық салу принципіне сәйкестендіру көзделді. Осыған байланысты салық және бюджетке төленетін басқа да міндетті төлемдер туралы Қазақстан Республикасының президентінің заң күші бар жарлығы қай жылы шықты?
Қай жылы шықты? 1995 жылы 24 сәуірде. Марал 95 жылы сәуірдің 24-інде. Келесі соңғы сұрақ. Мемлекеттік және жергілікті өзін-өзі басқару органдарының салық төлеушілер мен салықтық қатынастарын реттейтін мемлекеттің жоғарғы билігі деңгейінде қабылданған заңнамалық нормалардың негізгі жиынтығы қалай аталады? Салық кодекс. Өте дұрыс, Айланы, молодец. Деп аталады. Жарайды. Келесі тапсырмаға көшейік. Біздің сабағымыз ағылшын элементтерін қолдануға байланысты әр сабақта, әр тақырыптан кейін біздер сөздікпен жұмыстанамыз. Яғни онда жаңа сөздерді оқып, жаттап, түсінгенімізді айтуымыз тиіс. Ары қарай мен сіздерге қазақша атын айтамын. Сөздің сіздер маған ағылшынша жауабын беру керексіздер. Салық сөзінің ағылшыншасы қалай айталады? Tax. Кім жауап берді? Марал, өте дұрыс. Келесі, салық салу сөзінің ағылшынша аудармасы? Taxation. Кім жауап берді? Айланы? Өте дұрыс. Келесі, мемлекет сөзінің ағылшынша аудармасы? State. State, өте дұрыс. Алмаз. Райымбек жауап беріп отыр, жақсы. Жеке тұлғалар сөзінің аудармасы ағылшынша? Physical persons. Дұрыс, physical persons. Бюджет сөзінің анықтамасы? Аудармасы? Budget. Дұрыс. Салық жүйесі сөзінің ағылшынша аудармасы? Салық жүйесі. Tax system. Tax system. Марал, өте дұрыс. Келесі, қаржы сөзінің ағылшынша аудармасы? Finance. Finance. Өте дұрыс. Жақсы. Енді read after me. Апай, айтып атым тыңдамайсың. Read after me. Жаңа сөздерді қайталаймыз. State. Repeat after me. State. Tax system. Finance. Taxation. Physical persons. Тағы да кімдер қайталаймыз бірге. Tax. Thank you very much. Жақсы, жарайды. Келесі тапсырма? Thank you very much. Сіздерге алдарыңызда сіздердің ребус берілген, яғни бұл ребусты шешіп, маған кезек-кезектен жауап айтасыздар. Шешеміз дәптерге. Дәптерде орындап, жауабын айтамыз маған. Тез-тез орындап. Бұл жерде жылдамдық керек. Салық жүйесі. Райымбектің жауабы салық жүйесі. Өте дұрыс. Салық жүйесі деген жат, салық жүйесі. Жақсы, рахмет. Келесі сөз. Кімде қандай жауап бар? Марал. Прогрессивтік әдіс. Өте дұрыс. Келесі. Ребустың жауабы қандай екен? Салық механизмі болады ма, апай? Салық механизмі, Айланы, өте дұрыс. Соңғы тапсырма. Так, ойланамыз, сезеттік. Да, жауап. Салық
Тез-тез Салық ставкасы. салық ставкасы. Өте дұрыс Айлана. Жақсы, рахмет көп-көп. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Сабақта белсенді қатысып отырған студенттерімізді бағалаймын. Яғни бүгінгі сабаққа белсенді қатысып отырған Айлана өте жақсы баға. Райымбек өте жақсы бағамен бағалаймын. Марал жақсы қатысып отырсыңдар. Көп-көп рахмет. Қалған студенттерді Classroom бағдарламасына тест нұсқаларын беремін. Сол тестке жауап жазып, сол арқылы бағалаймын. Сабағымыз осымен аяқталды. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар. Goodbye. Sağ ol. Sağ olun.